Я барлық өңірлерде инженерлік желілердің әбден тозуы коммуналдық тарифтердің құнын 20-30%-ге дейін көтеруге мәжбүрлеп отыр. Мұндай өзгеріс келесі жылдың екінші жартысында жүзеге асады деп жоспарланған. Желілердің жағдайына қарай әр аймақ бойынша тарифте әртүрлі бағада көтеріледі. Ол үшін ең алдымен желілер мен нысандардың жағдайы жан-жақты зерделенеді. Ұлттық экономика министрі осылай деп мәлімдеді. Өйткені республика бойынша инженерлік желілер мүлде ескірген. Олардың тозу көрсеткіші 80%-ке дейін жеткен аймақтар бар. Енді коммуникациялық желілер тарифті өсірудің есебінен жаңартылмақ. Алдағы 7 жылға арналған бағдарлама қарастырылып жатыр. Аталған мерзім ішінде баға біртіндеп өседі. Келесі жылдан бастап, шамамен бірінші, екінші жарты жылғаннан бастап тиісті өзгеру болады. Себебі субъектілерге, содан кейін мемлекеттік меншікте болатын тиісті субъектілерге өз жұмысын модернизациялау керек. Өздеріңізге мәлім, президент өз сайлау алды бағдарламада тиісті көрсеткішті орда қойды. Кем 15%-ға сол износты төмендету керек. Біздің енді есептеулеріміз бойынша шамамен 15-20%-ға сол износты біз төмендетеміз осы бағдарлама бойынша. Тарифтерді төмендетесіз бе, көтересіз бе? Иә, әрине. Көтерілетін болады, әрине. Тариф көтеріледі? Иә, басқа жол жоқ, иә.